Кеш. Как дела? Ойбой! Хамон түсіріп алдық. Келіңдер. Мына екеуі махаббат, қараңыздаршы, көз тимесін. Ақбота кәдімгідей асқансың да. Всегда өйстіп жүріңдер, құдай қаласа, біздің біз сияқты үйленіңдер. А? Ойбай. Жоқ, біз қазір атын Бота, сөз тапқанға қолқа жоқ, молодец. Күшті сөз, сөз тапқанға молодец қой, Бота. Біз қазір біздің жұлдызбыз. Айба, болды онда. Ойбай, жұлдыздар түсіп жатқаныма қуаныштымын мен. Біз Диана, жұлдыздар түсіріп жатырық біз. Мә. Рахмет сіздерге, рахмет, рахмет. Көптен күткен, бізді күттірген келді қонақтарымыз. Қалайсың, жан? Кел, давай. Жеңеше, қалайсың? Жеңеше, қош келдің, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Короче, блогер болсам осы ғой. Кіріңдер, давайте. Науқас. Маникюр жасап, мен алсам. Золотые руки, братан. Ең мен жеңешем. Золотые руки. Маникюр жасап, мен алсам. Золотые руки, братана деп ше. Қалай кіруші? Қалай кіруші? Мә, инсайт. Ай, қалайсыңдар? Бірінші рет көріп тұрғандай амандасып. Тамақтанып алдық, енді қазір қыздармен отырмыз әңгіме айтып. Әсем, Бота, Дианочка. Дианочка мен көйлегін киіп алыпты, свободно киім берші деп. Жоқ, қалай, қыздар, тойдыңдар ма? Я күшті болып тамақ. Кофтаңыз күшті екен. Бәрімізге бірдей күшті. Иә, үшеуіне күшті кофточка бердім сондай. В общем, сол, мен түрін көрсетіп қояйын өзімнің. Бәрі жақсы, тамақтанып алдық, қазір енді әңгіме, печенье болады. Жігіттеріміз қазір далаға шығып, магазинге барып келуге кетті, семечки сондайлар алып келеді. Семечки бар, кстати, кола сондай. В общем, сағат деген 9 болды. Қанша болды сағат, жаным? Сен сторис түсірген? Иә, сторис салайын деп жатырмын. А біз әлі ұйықтаған жоқпыз, мафия ойнады. В общем, представляете, ар жақта Диана кино түсіріп жатыр, Ақтөре уборныйда, Бота лезіп қалды. Бірақ күшті ведущий боласың, Бота, серьезно, күшті ойнадық прям. Мә, ойлаңыздар, сағат 9-ға дейін ұйықтамау деген ужас қой, иә? Сол, в общем, че то қалай, жаным? Сенсация. Сенсация. Е, мен айтады, мафия үйреніп алдым. Доброе утро. Мен, жаным, бірінші рет ойнап үйренді, а менде опыт бар.